Саяпай дейтін осы өзенде ең бірінші мектеп ашылды. Мектеп ашылғанда жертөледен бастадық. Біз сол кісінің оқушысының 9 бала болып бастадық. 9 баланың ішінде мен де бармын. Жертөледен бастадық. Әкеміз осы өзенде бірінші мұнайшы болды. Бурабайды әкеліп қондырып, мұнай шығарған кісі. Сол мұнай шығарған адамдардың бірі әкем. 58 жылдан бері Қызылсайда тұрдық. 56 жылдан бастады әкелеріміз жұмысты. Сонымен осы яқта бірінші сол жертөледен бастағанымызда жердің 1 метр ғана жол, жердің үстінде үйдің жартысы дейміз, жартысының да жартысы шығып тұрады. Терезе жерге жақын, сосын бір тереземіз төбеде болады. Төбеде болғаны анау жарық түсіп тұрады үйге. Сол мектепте оқыдық, өзі пол жоқ. Мына плотниктер болды сол уақытта. Ауылдың плотниктері, шеберлері, ағаш шеберлері. Солар бөрене ағаштар келген ғой, соларды кесіп бізге парта жасап берді. Қолдан жасалынған партада отырып оқыдық. Отты өзіміз жағамыз. Ағашты үйден кептіріп әкелеміз. Болмаса көмірді мектепте кейде бір нашар көмірлер келіп қалады. Сол уақытта біздің үйдің көмірі жақсы деп жаңа